санада мұң сұрап, бір тұрып бір ұлап, ендеге мұң сынап, бір көліп бір жылап. Сәлем достар, әрбір қазақ үшін киелі домбыра ұлтымыздың символы. Қазақ күйі адам жанын тебірентет, керемет сезімге бөлейді және жүрекке терең бойлайды. Сыңғырлаған домбыраның қоңырынымен бастаймыз. Рухани дүниесінің дұрыс қалыптасуына халықтық поэзияның зор пайдасы бар. Ұлы ғұлама ақындар поэзиямен көз ашқан. Қай ақын жазушының өлеңін алып қарасақ, тәрбиелік мәні бар. Олар поэзияны ішкі жан дүниелерімен сезіне білген. Мәселен, ақиқ ақын Мұқағали Мақатаев өзінің ішкі жан дүниесін халқына өлеңмен ақтарып салған. О, махаббат! О, махаббат! Сен әлі тірілмедің. Көзімнен ғайып болған күнім едің, гүлім едің, елтіген түнім едің. О, махаббат, сен әлі тірім едің. Мен сені ұмытқан. Жылытқаның есте жоқ, суытқаның, суыпқаным, жинағам құрып халім, құлаған отауымның оқтарын, содан бері мен сені ұмытқан.
О, махаббат, сен әл тірімедің. Тірі болсаң, менден де тірілемін. Ақ періште алдында жүгінемін. Қолдай көр, ғашықтардың пірі мені. Достар, баспалдақпен жүру ең қарапайым жаттығу түрі болып табылады. Арнайы жаттығу жасамай-ақ, денсаулықты нығайтуға көп септігін тигізеді. Тіпті баспалдақта би билеп жаттықсаңыз да болады. Ол қалай дейсіз ғой? Саяхаттауды жоспарлап жүрген болсаңыз, Қазақстанның оңтүстігіне жол тартыңыз, шырайлы Шымкент шаһарына. Себебі мұнда сіз міндетті түрде көру керек көптеген көрікті жерлер бар. Келесі бейнеде. Келесі бейнеде Мәссаған YouTube парақшасы әлемнің ең үлкен қалалар туралы қызықты ақпараттарымен бөліседі. Көрейік. Мехика. Мехика федералды округы мен Мексиканың саяси астанасы, экономикалық өндірістік және мәдени орталығы. Әлемдегі Токио мен Сеулден кейінгі үшінші ірі қалалық агломерация. 2003 жылы бойынша оның аумағы 19,78 миллион жұртты құрады. Ацтек құдайы Мехетли құрметіне аталған, тығыздығы 5904 адам. Салыстыру үшін Астананың тығыздығы 1299 адам километрге шаққанда. Мехика халық саны 19,7 миллион адам. Астана тұрғындарының жартысынан көбі испан үндіс метистер. Шамамен 20% көне Мехика тұрғындары үндістер, қалғандары еуропалықтар. Мемлекеттік тілі испан тілі. Мехика үнді тұрғындары ойынша тағы да бірнеше тілдер пайдаланылады. Оның ішінде ацтек тілі, майя тілі, атоми тілі. Сенушілер арасында католиктер 90% басым. Аздаған протестантизм ұстанушыларда бар. Шанхай. Шанхай қытайша теңіз жағасында қала дегенді білдіреді. Халық саны 24 миллион болып саналады. Машина жасау, қара металлургия, химия, жеңіл және тамақ өнеркәсіп орындары шоғырланған. Қытай ғылым академиясының филиалы, жоғары оқу орындары көп деген музейлер мен театрлар бар. Елдегі ең ежелгі қалалардың бірі. Ол ескі мен жаңаның, шығыс пен батыстың, Европа мен Азияның аралас-құралас кейпі деген ерекше қала.
Оны әлемнің 8-ші кереметіне тегендер Шығыстың Нью-Йорка, немесе Шығыстың Парижі, Азияның Венециясы, Қытайдың Чикагасы деп атайтындар жетерлік. Джакарта 1527 жылға дейін Сунда Келапа, 1619 жылға дейін Джаякарта, 1942 жылға дейін Батавия деп аталатын Ява аралдарының солтүстік батысында Шелевунг өзенінің Яван теңізіне құятын жерде орналасқан. Ауданы 664 километр квадрат. Халық саны 9,607,787 адамды құрайды. Халық тығыздығы бойынша 14,469 адамды құрайды. Діні құрамы бойынша 85% мұсылмандар, 5,2% протестанттар, 4,8% католиктер, 3,2% буддистер, 1% индустар болып табылады. Гуанчжоу. Гуанчжоу Қытай Халық Республикасының субпровинциялы маңызы бар қаласы. Гуандун провинциясының астанасы. Бүкіл оңтүстік Қытайдың саяси, экономикалық, ғылыми, техникалық, білім беру, мәдени және көлік орталығы. 14 миллионнан астам халқы бар. Гуанчжоу Қытайдың көлемі бойынша Шанхай мен Пекиннен кейінгі 3-ші қаласы болып табылады. Қала аумағы 7434 километр квадрат құрлықта және 744 километр квадрат теңізде. Жалпы ішкі өнім бойынша 411,000 миллиард юанды, немесе жан басына шаққанда 47,052 юанды құрайды. Токио. Токио жапон тілінен шығыс астанасы деген мағынада Жапонияның астанасы. Оның әкімшілік, қаржылық, өнеркәсіптік және саяси орталығы. Әлемдегі ең ірі қала экономикасы Хонсю аралының оңтүстік шығыс бөлігінде орналасқан. Елордадан бөлек Токио елдің 47 префектурасының бірі. Қаланың тұрақты тұрғындарының саны 13 миллионды құрайды. Қала ауданы 2188 километр шаршыны құрайды. Аз уақыт ішінде әндері хитке айналған әнші Садрадиннің бүгінде тыңдармандары өте көп. Әрі жақында Ант деп аталатын әніне мод бейнебаянын YouTube парақшасына жүктеген. 3 күн ішінде 415 мыңнан аса қаралым жинаған. Ендеше тыңдап, өз бағаңызды бере отырыңыз. Бердім, шүкір Алла бақ берді. Болашақтың дәптерін жазып келіп бас әріптермен. Аққуымды атпадым, алдаусымды сатпадым. Жіберемін қалай өткен күннің батпағын. Санада мұң зорап, бір тұр бір ғылап. Ендей мұң зынап, бір көл бір ғылап. Тамшылар ұрғылап, алағанды зорап. Жаратқандан жыла алағанды жайым. Алдағы күн байым. Санада мұң зорап, бір торып бір ғылап. Ендеге мұң сынап, бір көліп бір жыла. Тамшылар ұрғыла алағанды зорап. Жаратқандан жыла алағанды жайым. Алдағы күн байым. Еңсеңді көтер бауырым, жасағын істің тәуірін. Адамның күні адаммен, көп досын кейде бұланмен. Іс түссе қайда қалғанын, бетберде кейген жан жағым. Кімге кіммін білмей барамын. Жүрегіммен ат бердім, шүкір Алла бақ берді. Болашақтың дәптерін жазып келіп бас әріптерімен. Аққуымды атпадым, алдаусымды сатпадым. Жіберемін қалай өткен күннің батпағын. Санада мұң сұрап, бір торып бір ғылап. Мендеге мұң сынап, бір көліп бір жылап. Тамшылар ұрғылап алағанды зорап. Жаратқаннан жыла алағанды жайым. Алдағы күн байым. Санада мұң зұрақ, бір торып бір ғылап. Ендеңе мұң зынақ, бір көліп бір жылап. Тамшылар ұрғылап
қалағанды зорап, жаратқанным жылап, алағанды жайы, алдағы күн ойым. Құрметті көрермен, бүгінгі шығарылымды қорытындылаймыз. Сіздермен бірге болған Шынар Әділбек. Келесі эфирде көріскенше, еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай.